Қарғанды мен Ұлытау облыстарының шекарасы сызылып, бөлінетін қала аудандар белгілі болды. Сонымен бүгін өңірлік мәслихаттың кезектен тыс 12-ші сессиясында депутаттар қос облыстың жаңа әкімшілік аумағын бір ауыздан қолдап дауыс берді. Енді жаңадан құрылған Ұлытау облысының құрамына Жезқазған, Сәтбаев, Қаражал қалалары мен Жаңаарқа Ұлытау аудандары енеді. Онда шамамен 227 мың халық тұрады. Аумағы 190 мың шаршы шақырым. Ал Қарағанды облысына қарасты 235 шаршы шақырым аумақта 6 қала мен 7 аудан қалып отыр. Мұнда қазір 1 миллион 145 мың халық тұрады. Ең бастысы, жергілікті жұрттың пікірі ескеріле отырып шешім қабылданған. Себебі Жезқазған мен Приозерск қаласының арасы 1000 шақырым болса, Ақтоғай мен шет аудандары да 800 шақырым қашықтықта жатыр. Сондықтан оларды Ұлытау облысына беру еш қисынсыз дейді. Депутаттары. Қазір ғалымдардың қатысуымен екі облыстың шекаралық картасы әзірленіп, экономикалық есебі жасалған. Барлық құжаттар үкіметке жолданады. Сол өңірде халықтың сұранысы ескерілген. Бес аймақтың жергілікті әкімдері мен мәслихаттарын осы бастаманы қолдайтын шешімдері, бірлескен шешімдері шықты, ол қабылданды. Нақты айтқанда олардың барлығы біздің халқымыздың, еліміздің өмір сүру сапасын жақсартуға және жаңа құрылатын облыстың дамуына бағытталған.